Балаларга бирге көмөк берейик. Осындай атоо менен калабызда кайрымдуулук акциясы уюштурулган. Шаар аясында әлеуметтик аз камтылган балалар мектепке кажетти курал-саймандар менен камтылды. Ал Казгурт ауданында аудан бюджетинен 800 000 теңге бөлүнүп, 80 балага көмөк көрсөтүлдү. Шымкент қалалық білім мекемелерінде 26787 әлеуметтік көмекті қажет ететін балалар есепте тұрады. Оның ішінде 665-і жетім, 4710-ы жартылай жетім балалар, 815-і мүгедек, ал 47-і оралман отбасының балалары. 15670 бала көп балалы отбасынан есепте тұрған болса, оның 4880-і аз қамтылған жанұяның бүлдіршіндері. Бүгінгі акция барысында солардың 6950-іне материалдық және қаржылай көмек көрсетілді. Ол үшін білім беру қорынан 41 миллион 700 мың теңге қаржы бөлінген. Ал демеушілер тарапынан қарастырылған 27 миллион 800 мың теңгеге 2780 аз қамтамасыз етілген отбасының балалары қуанышқа бөленді. Құстар сарайының алдында 130 балаға біз қазір өздеріңізде көріп отырсыздар, демеушілер тарапынан барлығына көмек бердік 130 балаға, қала әкімінің тарапынан. Сонымен қатар басқа мектептердің барлығында осыған тиісті акциялар өтіп жатыр. Мына өзімізге қосылған мынау Сайрам ауданынан қосылған мектептерде де, мынау Төлебиден, Ордабастан қосылған мектептерде осындай акциялар өтіп жатыр. Ал Қазығұрт ауданында облыстық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ комитеті тарапынан 10 балаға қамқорлық көрсетілді. Демеушілер 80 балаға көмек қолын созды. 200 оқушы толық мектепке қажетті құрал-жабдықтармен қамтылды. Ағымдағы жылы білім ұйымдарындағы аз қамтамасыз етілген 1418 балаға бюджет есебінен 37 миллион 950 теңге қарастырылған. Бұл қаржы мектеп жанындағы асханаларда оқушылардың тегін тамақтануына жұмсалған. Осы қамқорлық акциясының олар бізді мектепке жаңа киімдермен, жаңа кітаптармен қамтамасыз етті. Қалалық білім бөлімінің ұйымдастыруымен қайырымдылық акциясы биылғы жылы 8-ші рет өткізіліп отыр. Маржан Жұрабай, Ерлан Тұралиев, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.